Ертіс өңірінде 200-ден астам су айдыны бар. Тұщысы да, ащысы да жетіп артылады. Соңғы уақытта халық әсіресе қызғылт түсті тұзды көлдерге баруға әуес. Бірақ туристердің экологиялық мәдениеті төмен. Сол өкінішті. Енді жергілікті экологтар Павлодар облысының қызғылт көлдері көбей тұздың күйін кешпесе екен деп алаңдаулы. Ақмарал Есімханова осы өңірден. Николай Киселев қызғылт түсті көлдің барын ғаламтордан білген. Бірегей тұзды көлдің әсемдігіне қызығып, отбасымен келген. Нас этому учить не надо, нас с детства приучили. Қоршаған ортаны аялауды бала кезден үйренгенбіз. Балаларыма бірегей көлді көрсеткім келді. Жалаңаяқ жүгіріп, мәз болып жатыр. Артымыздан қоқыс қалдырмаймыз, жинап келеміз. Кариковка көлі облыс орталығынан 17 шақырымдық жерде орналасқан. Су айдында тіршілік ететін микроағзалардың арқасында тұзды көл қызғылт түске ие. Тұрғындардың көбі осы түске қызығып келеді. Мамандардың есебінше, демалыс күндері тынығатын адамдардың қарасы көп. Күніне кем дегенде 50 жеңіл көлікті байқауға болады. Жұмыс күндері де адамнан арылмайды. Бірегей көл көбей тұздың күйін кешпес үшін экологтар үндеу жариялады. Сондықтан сұлулығы көз тартар нысанды қамқорлыққа алады. Бұл көлде Ақмола облысында көбей тұз көліне ұқсас жағдай қалыптасуы мүмкін. Көл айналасын қоқыспен ластанып, оның табиғи тұзы рұқсатсыз шығару қаупі бар. Сондықтан облыс тұрғындары мен қонақтарына табиғатқа және табиғи көрікті жерлерге ұқыптылықпен қарауға шақырамыз. Тек қана біздің бірлескен іс-әрекетімізбен экологиялық жанашырлығымыз табиғи байлығымызды сақтауға мүмкіншілік береді. Тарихқа көз жүгіртсек, Кариковка көлінде тұз шаруашылығы 18-ші ғасырдың соңынан дамып келеді. Бұл көл Сібір өңірлерін техникалық тұзбен қамтып отырған. Бірақ соңғы 50 жылда қазба жұмыстары тоқтап қалған. Себебі қор таусылды. Соңғы жылдары барлау жұмыстары қайта жүргізілді. Инвестор да табылды. Жеке инвестор қаржы салып жоба әзірледі. Техникалық тұзды өндіру үшін өнім қоры жеткілікті. Алдағы уақытта қоғамдық тыңдаулар өткізіліп, жергілікті тұрғындармен кездесеміз. Көлге ғылыми тұрғыдан баға беру мақсатындағы кешенді жұмыстарда қолға алынады. Көлдегі техникалық тұздың қоры 1 600 000 тоннаны құрап отыр. Яғни қазба жұмыстарын өндірістік деңгейде дамытуға негіз бар. Бұл болашақтың еншісіндегі жұмыс. Бүгінгі мақсат көлді қорғау және тазалығын сақтау. Бұл бағытта су айдыны бақылауға алынбақ. Демалыс күндері экологиялық патруль мен полиция қызметкерлері тиісті шараларды жүргізбек. Ақмарал Есімханова, Самат Оспанов және Алексей Амельницкий, Хабар 24, Павлодар облысы.